1189-1242 жылдар аралығында Эдірне, Пловдив және Димитоқ қалалары Дешті Қыпшақ даласынан шыққан бабаларымыздың иелігінде болды. Бүгінде бұл шаһарлар Түркия, Болгария және Грекия мемлекеттерінің аумағында. Түркиядағы сапар барысында бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Эдірне қаласына арнайы келіп, арғы аталарымызға құтты болған тарихи мекендерді аралады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Түркияның солтүстік батысындағы Эдірне қаласы. Орта ғасырларда көшпелі халықтарды тоғыстыратын 9 жолдың торабы болды. Бұл маңға бабаларымыздың алғашқы легі біздің заманымызға дейінгі 7-6 ғасырларда келе бастаған. Екінші толқын біздің заманымыздың 5 ғасырында осы өлкеге аяқ басқан ғұн тайпалары. Ал үшінші лег 11-12 ғасырда Византия империясының шақырумен қоныс аударғандар. Византиялықтар оларды жалдамалы жасақ ретінде қабылдады. Бабаларымыздың бұл маңды мекен еткенін дәлелдейтін жәдігерлерді Эдірнедегі орталық музейден көруге болады. Сол заманда іргесі қаланған қамалдың қабырғаларда бүгінгі дейін бүтін тұр. Алпамыс атты Қыпшақ түрік жігіті сол туралы аңыз бар бұларды. Өйткені сол Алпамыс Византияның армиясын сол кезінде басқарған. Өте атақты жауынгер қолбасшы болған. Алпамыс туралы басқа халықтарда аңыздар бар. Оның ішінде қазақтарда да Алпамыс деген аңыз бар. Біздің бабаларымыз бұларға Византияға не бертеген уақытында көп нәрсені бұлар бізден алды. Сол кезінде Қыпшақ түріктерден не болмаса полусы дейді. Бірінші атқа міну, ер тоқым, садақ ату, қылыш. Қыпшақтардың киген киімі өте сондай сұлу болған. Мына Византияның монархтарының өздері, корольдары, императорлары үстеріне киген. Дешті Қыпшақтан шыққан жауынгерлер Византияға жалдамалы әскер болғанын түркиялық ғалымдар да растайды. Мимар Синан университетінің профессоры Осман Йорылмаздың айтуынша, олар Византия шекарасын біраз жыл жаудан қорғады. Алайда бауырлас түркі халықтарына қарсы шықпаған. Византияда әскер түрінде, ақшалы әскер түрінде қызмет атқарғандарын білеміз. Әсіресе бұлардан Анадолу'дағы Селçuk мемлекетіне қарсы Византиялықтар олардан пайдаланғысы келді. Қазіргі осы Ыстанбұл Боғазындан Селçuklarға қарсы соғыстыру үшін Азия жаққа көшілгендерін қайтып не Балқанға көшкендерін біз олардың кімдермен соғыс өздерінің кімдерге қарсы соғысқа апарылғандарын үйренгенден кейін олар соғысмай, мысалы 15 мың әскер қайтып, Боғаздан өтіп қайтып кетеді. Мысалы 1071 жылда және Селçuklar мен Византиялықтар арасында болған өте сол Алпарслан дәуірінде болған соғыста сол Византиялықтардың қарамағында болған Қыпшақтар, Печенектер, Оғыздар кім болса, олар Византиялықтар Византиялықтардың нейінден өтіп кімбе Селçuklardың жанына барады. Яғни өз туысқандарымен соғыспай, кімнің әскері болғанына қарамастан, Византиялықтардың әскері болуына қарамастан, олармен соғыспай, соғыспай кімдерге Алпарстан жаққа барады. Түркиядағы мына ауылдың тарихы да біздің бабаларымыздың есімімен тікелей байланысты. Деректерге қарағанда бұл өңір 1266-1287 жылдары Дели Сұлтандығын басқарған Гиясаддин Балбанның туған жері болған. Бүгінде мұнда 450 адам тұрады. Даңқты баба атындағы ауылға арнайы барып жұртшылықпен жүздестік. Байырғы тұрғындар неген саяқ. Сондықтан ауыл атауының қайдан шыққанын ешкім нақты айта алмады. Балабан көй. Тарихтан хабары бар байырғы тұрғындардың басым бөлігі басқа өңірлерге көшті. Халық жаңарды десек болады. Бірақ біз түбіміз Қыпшақ түріктерінен дегенді естігенбіз. Алайда зер салып зерттемедім. Менің ата-бабам бұл маңға Қырымнан келген. Ауылда басқа да ұлттар мен тайпа өкілдері бар. Көбі мал бағып, егіншілікпен айналысады. Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы жолға шыққан 24 күннің ішінде Грузия, Әзербайжан, Иран және Түркия мемлекетінің бірнеше қаласын аралады. Сапар барысында жергілікті тарихшылармен кездесіп, Дешті Қыпшақ қаласынан шыққан даңқты бабаларымыз жайлы тың ақпараттар жинады. Сондай-ақ, арғы аталарымыздың осы өлкеде өмір сүріп жатқан ұрпақтарымен жүздесті. Осымен ғылыми экспедицияның бұл жолғы сапары Түркияның Ыстанбұл қаласында өз мәресіне жетті. Дегенмен жыл соңына дейін Сирия, Қытайдағы Қашқария аймағы, Тәжікстан және Түркменстан мемлекеттеріне барып, бабаларымызға қатысты тың ақпараттар жинау жоспарда бар.
Талғатбек Әбдіқожа, Самат Бекбатыров, арнайы хабар 24 үшін Түркияның Стамбул қаласынан.